Мәжіліс депутаттары әр отбасына 20 сотық жерді тегін таратып беру досынды. Мәжілісмендер үкімет башысына жолдаған сауалында халыққа жер беру арқылы кедейшілік мәселесін шешуге болады. Себебі олар өз үйін салып қана қоймай, жеке шаруашылығында жүргізе алады дейді. Сондай ақ бағасы шарықтап отырған баспананың шаршы метріне шекті баға қою досынды. Бізде бәрі сатылады, жерде сатылады, ал бағасы шарықтап тұрған жерді сатып алуды кез келгеннің қалтасы көтермейді. Қалаларда әрбір адамның 10 сотық жерді алу құқығына қатысты норма жұмыс істеп тұрған жоқ. Жалпы қазақстандықтарға жер беру мәселесін шешуге құлшынып тұрған әкімдік жоқ дейді мәжілісмендер. Тек елорданың өзінде жекеменшік үй салуға арналған 10 сотық жердің құны 20 миллион теңгенің үстінде. Депутат Айқын Қоңыров үкіметке әрбір отбасыға 20 сотық жерді таратып беруді ұсынды. Оның айтуынша, қазақстандықтарға жерді тегін тарату арқылы кедейшілік мәселесін шешеміз. Себебі олар өз үйін салып қана қоймай, жеке шаруашылығында жүргізе алады. Народная партия Казахстана призывает правительство создать условия, чтобы каждый мог построить свой дом. Казахстан халық партиясы үкіметті әрбір адамға өз үйін салуға жағдай жасауға үндейді. Жер телімін беру бұл аса маңызды міндет. Оған бөлек бір бағдарламаны немесе ұлттық жобаны арнасақ та артық болмайды. Өз үйін бұл жай баспана ғана емес, ол қазақстандық отбасының экономикалық қауіпсіздігіне салынған инвестиция, әл-ауқаттың негізі, қосымша кірістің көзі. Сондықтан 20 сотық жерді таратуды кедейшілікпен күрес пен ауқатты қоғамды құру ретінде қарастырған. Депутаттар Қазақстанда тұрғын үй бағдарламаларына қыруар қаражат бөлініп жатқанымен орташа деңгейдегі отбасын баспанамен қамту мақсаты жоқ. Халықтың басым бөлігінде тұрғын үй жағдайы жақсармай жатыр. Қарқынды құрылыс әлеуметтік міндеттерді шешпей, инвесторлар мен құрылыс компанияларының байуына ғана жағдай жасап отыр дейді. Бұл орайда Аманжан Жамалов үкіметке баспананың шаршы метріне шекті баға қоюды ұсынды. Әрине, билік тұрғын үй бағдарламаларын жүзеге асырып, қыруар қаржы бөліп жатыр. Өткен жылы баспана хит бағдарламасына 431 миллиард теңге бөлінді. Оған қоса қазір зейнетақы қорындағы жинағының бір бөлігін баспана жағдайын жақсартуға пайдалануға мүмкіндік жасалуда. Осылайша тұрғын үй нарығында триллиондаған қаражат құйылып жатыр. Осыған қарамастан құрылыс компанияларының табеті артып барады дейді депутат Жамалов. Видимо, у застройщиков, образно говоря, обильно стала выделяться спекулятивная слюна. Алтадырлыққа құнығып алған құрылыс компанияларының тәбеті тым артып барады. Ипотеканы мемлекеттік субсидиялау көбейіп отырғаны белгілі. Қазақстандықтарға зейнетақы жинағының бір бөлігін пайдалануға рұқсат берілді. Осыны пайдаланып, олар баспанаға бағаны шарықтатып отыр. Осы орайда депутат үкіметпен бәсекелестікті қорғау агенттігіне барлық мемлекеттік ипотекалық бағдарламалар бойынша баспананың шаршы метріне шекті баға қоюды ұсынды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.